енді эпид бойынша жалпы статистикаға тоқталсақ нұрсұлтан қаласы әлі де қызыл аймақта тұр ал сарай аймақта шымкент және алматы қалалары атырау батыс қазақстан қарағанды және маңғыстау облыстары орналасқан қалған өңірлерде жағдай тұрақты Сонға тәуілікте 1445 адам коронавирус жұқтырды, қайтысып болғандар жоқ. Вирустық беллер барып неманияға 78 адам шалдығып, 5 науқас көз жұмды. Бүгінде 22300 ден астам адам емделіп жатыр, 409 адамның жағдайы ауыр. Екпе алғандар саны 2 997 адамнан асты.